Атырауда кооперативтерге алданған салымшылар наразылыққа шықты. Жарты миллиардқа жуық қаржы салған 200-ден астам адам 2 жыл бұрын баспаналы болуы тиіс еді. Бірақ әлі күнге не ақша, не пәтер кілтін алмапты. Сондықтан сан соғып қалған салымшылар құзырлы органдарға арызданып, уәдесінде тұрмаған кооператив басшыларын жазалауды тағы талап етуде. 2018 жылдан бері Қазанат, Сарайшық, Байсанат, Фэмили, Таун деп аталатын 4 кооперативке миллиондаған қаржы салған атыраулықтар алданып қалдық деп шу шығарды. 4 бірдей тұрғын үй кешеніне 200-ге жоқ салымшы жарты миллиард теңгеден астам қаржы беріпті. Тіпті кейбірі 2 пәтердің ақысын алдын ала төлеп тастаған. 2019 жылы басталған құрылысты 1 жылдан кейін мемлекеттік сәулет құрылысы басқармасы заңсыз деп тоқтатып тастаған. Содан бері салымшылар сенделіп жүргенін айтты. Мен 2 комнатты квартира 20 миллион ақшамды салып едім. Осы Атырау қаласының орталығында орналасқан офисі бар, орналасқан. Жаңа 21 жыл ақша салдық. Соған 20 миллион ақшамды апарып. Содан кейін ол компания жоғалып кетті, хабарсыз кетті. Әні мені коронавирус деп 6 ЖК келіп отыр, 6 ЖК-ның халқы. Бәрі де өзіміз сияқты қарапайым халық. Осылай айтып Атырау қаласында жарнамалар болып бүкіл. Жарнамалағасын бәрі келу ақшасын салды. Мына жерде тұрғындар бір бөлігі ақша қайтаруын сұрап отыр, бір бөлігі әлі де үміттеніп, мүмкін үйді де қайтарар деген үміт бар. Бірақ негізі үйге сенім көп жоқ. Хотя бы мына тұрған жаңа біреуде 5 миллионнан бастап, жаңа кісі айтып отыр, 20 миллионға дейін алып отыр. Мен өзім Қазанатта 6 миллионым жатыр. Маған 6 миллион 60 миллиондай ақша қазір. Жиналғандардың әкімдікке де өкпесі қара қазандай. Себебі үйлердің құжаты заңсыз болса, құрылысқа қалай рұқсат берді деп ашынуда. 4 бірдей тұрғын үй кешені салынып жатады, ал мұны мемлекеттік сәулет құрылысы неге қадағаламады? Сөздерінше рұқсат құжатсыз дейді. Бақылау қайда болды? Әкімдік қайда қарады? Қала ішінде салынып жатқан құрылыстан неге бақылауға алынбайды? 200-ге жуық салымшы құзырлы органдарға арыз жазған. Қазір тәртіп сақшылары тергеу жүргізіп жатыр екен. Тіпті бір күдікті қамауға да алыныпты. Тағайындалған сараптамалардың барлығы күрделі сараптамалардың қатарына жатады. Және осылардың қорытындысына сәйкес, яғни бұл кооперативтердің құрылтайшылары бар ғой, бір адамның бөлек басқа құрылтайшылары бар, соларға қатысты заңды шешім қабылданатын болады. Қамаққа алу немесе қандай да бір заңды бағасы беріліп, олардың құқықтық жауапкершіліктері қарастырылатын болады. Бұл салымшылар бұған дейін де бірнеше рет наразылыққа шыққан еді. Сол кезде Атырау облыстық мемлекеттік сәулет құрылыс басқармасындағылар аталған тұрғын үй кешендерін аяқтауға инвестор іздейміз деп уәде берген. Бұл жолы инвестор табу біздің құзырымызға жатпайды деп жалтарып кетті. Ал салысуға кеткен салымшылар енді сотқа жүгінбекші. Жанат Молдашева, Манаш Шарипов, КТК, Атыраудан.